Арманына жақында осындай ұранмен футболдан жетім балалар арасында ұйымдастырылған екінші республикалық чемпионат өз мәресіне жетті. Ақтық ойын Алматыда өтіп, Миланға аттанатын жеңімпаз команда анықталды. Биылғы чемпионатқа республикадағы балалар үйлерінен 120 жасөспірім қатысты. 20 топқа бөлініп, кубок үшін таласқа түсті. Өз аймағында үздік атанған 8 команда финалдық кезең өтіп, іріктеле келе Тараз бен Алматы облысының командалары ақтық сынға жолдама алды. Бақ емес бабы келісіп, Жетісудың Барыс тобы Сұңқарды 5-1 есебімен ұтты. Мына жарысқа ерекше дайындалдық. Өйткені шетелге бару әр адам қолынан келмейді. Балаларын өздеріне сенім пайда қылдырып, кішкене настраивать етіп, дайындалып, сөйткеннің арқасында енді оттық айтты. Соған қуанышымызда шек жоқ. Жеңген топқа арнайы кубокпен бір аптаға Миланға саяхат сертификаты табысталды. Жуырда барыстықтар әйгілі Милан футбол клубының ойыншыларымен кездеседі. Әйгілі Кака балетерлермен жүздесіп, аяқ доптан шеберлік сабақтарын алады. Жалпы мұндай спорттық шараны Нұр Отан партиясының қолдауымен Бауыржан қайырымдылық қоры ұйымдастырып отыр. Биыл жаңашылық енгіздік, олимпийский резерв дейді ғой, сол комитеттен арнайы жаттықтырушы, селекционер дейді, келіп отыр. Екі баланы уже таңдап алды, сол балаларды енді олимпийский резервқа алып кетеді. Бұл да біз үшін бір баланы біз спорт жолына итерсек, бәлкім ол біздің ертең туымызды биік көтеретін азамат болатын шығар. Арманыңа жақында әлеуметтік жобасы ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалардың еңсесін көтерді. Спортқа жаңа қадам басқан жасөрендер енді ел спортын, әсіресе футболды дамытуға күш саламыз дейді. Жазира Исаева, Ерболат Қуанышев, ұлттық.